Қайырлы күн, 7-ші сынып оқушылары. Сіздермен бірге мұғалім каналы. Біз бүгін 7-ші сыныптың 4-ші тоқсанға арналған география пәнінен жиынтық бағалы тапсырмаларын орындаймыз. Ең бірінші мұғалім каналына жазылып, лайк басып қолдауды білдіруді ұмытпаймыз. Тапсырманы бастаймыз. Бірінші сұрақ. Табиғат ресурстарын қолдануға байланысты сызба нұсқаны толықтырыңыз дейді. Бізде табиғат ресурстары деген сызба нұсқа берілген. Бұл жерде бізде бір қалпына келетін және қалпына келмейтін деп жазамыз. Екінші сұрақ. Кескін картаға су ресурстарының қойы қоры бойынша А, мыс қоры бойынша Б, жер ресурстарының қоры бойынша С, алтын қоры бойынша Д, бірінші орындар елдерді көрсетіңіз дейді. Мінеке бізде кескін карта берілген. Енді осыны жазамыз. Бізде су ресурстарының қоры бойынша бірінші орында Бразилия. Бұл жерде мына жерді белгілейміз. Екінші Чили. Бұл бізде Чили. Мыс қоры бойынша бірінші орында. Бұл Чили мына жақта. Үшінші Австралия. Австралия бұл бізде жер ресурстарының қоры бойынша бірінші орында дейді. Так, бұл жерде бізде мына жерді Австралия осы жерде алтын қоры бойынша бірінші орында, яғни бұл Біріккен Араб Әмірліктері, яғни бұл жерде мына жерде осы жерді белгілеп жазамыз. Екінші сұрақ. Үшінші сұрақ. Берілген анықтама мен ұғымдарды пайдаланып, шаруашылық салаларын анықтаңыз дейді. Бірінші, материалдық өндірістің ежелгі әрі кең таралған түрі, яғни саласы, бұл бізде ауыл шаруашылығы. Екінші, құрамына мұнай, газ, көмір өнеркәсібін біріктіретін шаруашылық саласы, бұл отын энергетика кешені. Төртінші сұрақ. Берілген мемлекеттерді географиялық орнына байланысты топтастырыңыз дейді. Бұл бізде Қазақстан, Индонезия, Үндістан, Мадагаскар, Жапония, Испания, Австралия. Бұл жерде географиялық орны бұл бізде аралдық, құрлықтық, түбектік және архипелаг елдер. Құрлықтық елдер бұл бізде Қазақстан және Австралия жатады. Аралдық елдер Мадагаскар, Жапония, яғни бұл жерде аралдар көп. Түбектік елдер Испания, Үндістан. Архипелаг елдер бұл бізде Индонезия жатады. Келесі. Бесінші сұрақ. Төмендегі суреттерде минералдық ресурстарды игеруге байланысты жер беттерінің өзгерісі берілген дейді. Бізде қарасақ, минералдық ресурстарды игеруге байланысты жер өзгерістері берілген. Мінеке қарасақ, жердің ойылып кетуі, қаза бергеннен жердің ойылуы. Мінеке осыны тау жыныстарының пайда болуы. Енді сіз таңдауыңыз бойынша бір суретті алып талдау жасаңыз дейді. Сіз таңдаған суреттер қай терминге сәйкес келеді? Бізде карьер, яғни мұны карьер деп аталады, яғни тасты қазып жатыр. Енді сұрақ. Осындай өзгерістің қай түрі сіздің аймақта кездеседі? Пайдалы қазбаларды ашық әдіспен алыну кезінде осы карьер кездеседі. Үшінші сұрақ. Жер беттерінің өзгерісінен қандай экологиялық мәселе туындайды? Қоршаған ортаға газ бөлінеді, немесе шаң бөлінеді, тағы басқалар бөліне береді. Мәселені шешудің нақты бір жолын ұсыныңыз дейді. Карьерден кейін жасанды көл немесе амфитеатр жасауға болады. Мінеке бізде қарасақ, бұл да бір карьердің бір түрі, яғни осыны бос қалмас үшін, яғни жасанды көл немесе амфитеатр ұйымдастыру керек. Яғни осыны сумен толтырып жасанды көл жасау керек. Бұл өйткені қоршаған ортаға өте зиян осылай тұрғаны. Келесі сұрақ.
Әлеуметтік инфрақұрылымға қызмет көрсету, білім беру, денсаулық сақтау, сауда, қоғамдық тамақтану, тұрмыстық қызмет көрсету тағы басқа жатады. Осы түрлердің бірін таңдап, жоспар бойынша талдаңыз, маңыздылығына баға беріңіз дейді. Өзіңіз таңдаған инфрақұрылым түріне сипаттама беріңіз. Мен бұл жерде тұрмыстық қызмет көрсету таңдадым. Бұл бізде шаштараз, әдемілік салондар. Осы инфрақұрылым түрінің маңыздылығын сипаттаңыз. Инфрақұрылым, яғни біз шаштараз бен әдемілік салондарын таңдадық. Бұл адамның сырт бейнесін дұрыстауда маңызды. Заманама ағымына байланысты өзгерістерді жазыңыз. Технология дамуына байланысты жаңа түрлері ашылуда, яғни күн сайын жаңа технологиялар шығып жатыр. Сіз үшін маңыздылығы қандай дейді? Яғни осы инфрақұрылым, яғни тұрмыстық қызмет көрсетудің маңыздылығы мен үшін, менің жеке басымның әдемілігі үшін маңызды. Осы инфрақұрылым түрінің адам өміріндегі рөлін бағалаңыз. Жеке адам үшін де маңызды, яғни әдемілік, әсемдік, күтіну. 7-ші сұрақ. Картаны қолдана отырып, Қазақстан мемлекетінің экономикалық, географиялық жағдайын сипаттама беріңіз. 1-ші сұрақ. Қазақстанмен шекаралас мемлекеттер. Бұл бізде Ресей, Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан. 3-ші. Мемлекет территориясы арқылы өтетін транзиттік жолдар. Азия, Еуропа, Ресей, Қытай, Батыс Европа, Қытай жолдар. Экономикалық географиялық орнын әлемнің басты экономикалық орталықтарына қатысы. Бұл бізде транзиттік жолдар, яғни транзиттік мемлекет. Елдегі табиғат ресурстарының қоры және әлем экономикасындағы рөлі. Жер қорынан 9-ші орын, химиялық элементтердің 103 астам түрі бар. 7-ші сынып оқушылары, осымен біздің 4-ші тоқсанға арналған 90-ық жиынтық баға тапсырмалары аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Ең бірінші каналға жазылып, яғни Зәмұғалім каналына жазылып, лайк басып қолдау білдіруді ұмытпаймыз. Алдағы сабақтарыңызға сәттілік. 90-ық жазғы демалыстарыңызды ойдағыдай өткізіңіз.